Астана халықаралық қаржы орталығының ашылуы 5 шілдеде болады. Бұл ақпаратты осы қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбет растады. Оның айтуынша, жыл соңына дейін орталық алаңда 100 компания тіркеледі деген үміт бар. Ал 2020 жылы олардың қатары 500-ге жетпек. Астана халықаралық қаржы орталығына қатысушыларға келетін болсақ, бүгінгі таңда негізінен шетелдік компаниялар тіркелген. Олардың дені қаржы технологиясында жұмыс жасайды. Сонымен қатар қатысушылар Астана халықаралық қаржы орталығының биржасында капитал нарығын дамытумен айналысатын болады. Қазір 40-қа жуық компания тіркелді немесе тіркеу процесін аяқтап жатыр. Қазақстандағы қала бойынша жолаушы тасымалдайтын автобустардың жолақысы бір жылда орташа есеппен 10%-ке артқан. Energyprom.kz осылай хабарлайды. Ақмола, Алматы және Батыс Қазақстан облысында билет құны бірден 3-тен 1 есеге қымбаттаған. Қызылорда облысында қызмет ақысы 28.6%-ке өскен. Алматы мен Астанада баға өзгерген жоқ. Сонымен бірге, 2018 жылы Алматының қалалық бюджетінен автопарктерге 6 миллиард 900 миллион теңге субсидия беріледі. 2018 жылдың 1-ші 90-ның қорытындысы бойынша субсидия сомасы 976 миллион 800 мың теңге болған. Қазақстан Республикасындағы автобуспен тасымалдаудан бір жылда түскен табыс 7.1%-ке артып, 30.5 миллиард теңгеге дейін жеткен. Бұл автомобиль және қалалық электр көлігінен түскен табыстың 40.7%-і. Сонымен қатар, саладағы жалпы тасымалдың 3.6%-і. Қазақстандықтар үшін шағын қаржы ұйымдарының несиелік ұсынымдары қызықты. 2017 жылы шағын несие портфелінің көлемі рекордтық 53.8%-ке өсіп, 171.1 миллиард теңгеге дейін жетті деп жазады Ranking.kz. Айта кету керек, Қазақстан Республикасындағы шағын қаржы ұйымдары шағын несие портфелінің сапасын мұқият қадағалап отыр. 30 күннен асатын қатерлі қарыздардың көлемі небәрі 7 миллиард теңге. Жалпы портфелдегі олардың көбейтілген салмағы 4.1%. Шағын несиелер портфеліндегі корпоративті сегментте бір жылда қарыз сапасы әжептәуір жақсарған. Төлем мерзімі 30 күннен асып кеткен заңды тұлғалардың қауіпті несиелер үлесі бір жылда 8.2%-тен 3.3%-ке дейін кеміген. Өтеу мерзімі өтіп кеткен бөлшек несиелердің деңгейі 4.1%-ке жеткен. Бір жыл бұрын ол 3.7% төңірегінде болған. Xiaomi Гонконг биржасында IPO-ға әзірленіп жатыр. Компания орналастыру жөнінде өтінімді 3 мамырда берген. Xiaomi IPO-сы нарықтағы ең көп күтіліп отырған шараның бірі деп жазады Cursive.kz. Компанияның IPO-сы әлеуетті түрде Қытайдағы және әлемдегі ең ірі шара болуы мүмкін. 2014 жылы Alibaba IPO-ға 25 миллиард доллар шығарған. Дегенмен, барлығы Xiaomi-дің саудаға акциясының қанша үлесін шығаратынына байланысты болады. Айта кетейік, Xiaomi-дің негізгі 2010 жылы қаланған компания смартфондар, планшеттер, ноутбуктер, теледидарлар, ақылды сағаттар, сонымен қатар буғазан мен су тестерін өндіреді. 2017 жылы компанияның таза шығыны 6.9 миллиард доллар болған. Бұл бір мерзімді факторларды есептемегенде, ол 840 миллион доллар мөлшерінде пайда тапқан. Оның жылдық ақшалай түсімі 67%-ке артып, 18 миллиард долларға дейін жеткен. Қазақстанның 4 аймағында агроөнеркәсіп кешенін цифрландыру бойынша қанатқақты жоба жүзеге асырылып жатыр. Олар Ақмола, Қарағанды, Қостанай және солтүстік Қазақстан облысы. Ол үшін 9 шаруашылық таңдалып алынған. Осы агроқұрылымдар базасында нақты егін шаруашылығын ендіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. В этих четырех регионах нами осы 4 өңірде біз ауыл шаруашылығын цифрландыру бойынша пилоттық жобаны жүзеге асырып жатырмыз. Оның нәтижесіне сай ауыл шаруашылығындағы осы технологиялардан тиімділікті бағалауға қатысты нақты материалдар алуды жоспарлап отырмыз. Әрі қарай осы шаруашылықтар базасында қандай да бір аймақтың шаруалары үшін көптеген семинарлар өткізу ойда бар. Осы тұста біз нақты мысал келтіре отырып, нақты алаңда цифрландырудың нәтижесін көрсете алар едік. Оның тиімділігі қандай, пайдасы
мен зияны ғандай дегенді айталамыз. Өткені дәр осы пилоттық жоба ауыл шаруашылығындағы цифрлық технологиялардың негізгі басымдықтар мен кемшін тұстарын анықтауға бағытталған. Болашаққа көз жүгірте отырып, мен бұл шаруаның кемшілігінен гөрі артықшылығы мол болатынына кәміл сенемін. Осының аясында біз 270-тен астам фермерді цифрлық технологияның қыр-сырын оқытуды жоспарлап отырмыз. Я могу с уверенностью сказать, что все-таки преимуществ намного больше, нежели недостатков. Қазіргі таңда алқаптарды цифрландыру шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл іс жүзіндегі алқаптың көлемі мен олардың қаншасы қайданды дақылдарды егуге қауқарлы екен білуге септігін тигізбек. Өйткені қазіргі уақытта егіншіліктің көлемі мен саны туралы нақты ақпарат жоқ. Сондықтан нақты егін шаруашылығына аса көңіл бөлініп отыр. Нам цифровизация в первую очередь нужна для того, чтобы четко понимать вообще, как бы... Бізге цифрландыру біріншіден мемлекетті қолдау қалай жүзеге асырып жатқандығын және оның қаншалықты тиімді екенін білу үшін қажет. Біз қазір әрбір ауыл шаруашылық тауарын өндіруші үшін субсидиялау шартын ұсынып отырмыз. Бұл нақты алқаптың нақты көлемін білу үшін қажет. Бұл арада біз қай жер кімдік екенін нақты білетін боламыз. Өйткені егер біз оның жерінің бағыт-бағдарын білетін болсақ, сол жердің ерекшелігін, оның өнімділігін, онда егін егіліп жатыр ма, жоқ па, жер айналымы сақталып отыр ма, жоқ па, осының барлығынан хабардар болып отырамыз. Егер біз жердің 10 жыл бойы басқа мақсатқа ауыстырылмағанын, жерді пайдаланушының негізінен тиімді емес екенін білетін болсақ, онда біріншіден ол шаруаға мемлекеттік көмек көрсету, көрсетпеу мәселесін ортаға саламыз. Сөйтіп, ақыр соңында жерді пайдаланушыны ауыстыруымыз мүмкін. Ғарыштан суретке түсіру оның 10 жылдық тарихын тайға таңба басқандай етіп көрсетіп береді. Бұл арада мұндай цифрландырудың мемлекетке ғана пайдасы мол болмайды. Әуелі шаруалардың өздеріне тиімді. Ғарыштан алынған мәліметтер алқаптардың көлемін анықтауға мүмкіндік беріп қана қоймайды. Топырақтың жағдайын білуге септігін тигізеді. Сайып келгенде осының барлығы агрономдардың жұмысын жеңілдетіп, сапасын жақсартады. Тіпті алқаптағы егіннің шығымдылығын арттыруға септеседі. Что делает агроном вот в повседневной жизни? Агроном күнделікті өмірінде немен айналысады. Ол күн сайын немесе белгілі бір мерзімде алқапқа барады және егістіктің ахуалын башайлайды. Жердің жағдайы, топырақтың ылғалдылығы, тозуы, яғни агроном алқапқа барар алдында сол жер туралы мәлімет жинайды. Келесі қадамда агроном топырақтан алынған ақпаратты талдайды. Жиналған мәліметтерді қорыта келе, ол бір жерге тыңайтқыш жеткізу қажет болса, тағы бір жерді химикатпен өңдеу, тағы бір тұсқа суландыру жүйесін ендіру қажеттігі туралы шешімге келеді. Қазір жерді қашықтан алдын ала тексеру, дрон, тағы басқа пилотсыз аппараттарды қолдану арқылы айра түсірім жасау сияқты технологиялар агрономға алқапқа бармай-ақ барлық қажетті мәліметтерді алуға мүмкіндік береді. Қысқасы агроном осы мәліметтерді жинау үшін ондаған мың гектар жерді аралап, егістік алқабына барып, табанынан тозбайды. Космическая съемка, это аэросъемка с применением. Осымен қатар, агроөнеркәсіп кешенін мемлекеттік реттеу жүйесі цифрландырылып жатыр. Бұл шаруаларға бизнесін дамыту үшін субсидияға қол жеткізуге, тыңайтқыш сатып алуға, лизингке техника рәсімдеуге немесе қол жетімді несиеге қол жеткізуге септігін тигізеді. Сарапшылардың пайымдауынша тағы бір маңызды міндет шешімін табады. Яғни сыбайлас жемқорлықтың жолы кесіледі. Қазақстанда агроөнеркәсіп саласын цифрландырудың негізгі мақсаты саланың өнімділігі мен тиімділігін арттыру. Алайда басымдықтарды бағыттауға келгенде сарапшылардың пікірі қаққа жарылып отыр. Я бы сказал так, производительность нет. Меніңше еңбек өнімділігі емес, өндірістің тиімділігі артады. Мысалы, минералдық тыңайтқышты алып қарайық. Бұрын бас-басына бірыңғай жүйе бойынша ендірілсе, енді ол сараланады. Бұл ретте кейбір бағалаулар бойынша тыңайтқыштар 50%-ке дейін үнемделеді. Яғни бұл арада дәл осы өндіріс тиімділігі артып, осы пилоттық жобаның нәтижесі іс жүзінде оның қаншалықты артқанын нақты көрсетеді. Сөйтіп біз іс жүзінде бұл технологиялардың мүмкіндігі мен тиімділігін бағалау мәртебесіне ие боламыз. Именно вот эффективность производства, согласен, она будет увеличиваться. Бастысы цифрландыру бәсекелестікті арттыруға мүмкіндік беріп, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, салаға инвестиция тартуға септігін тигізеді. Жақында ғана өткен Астана экономикалық форумында жер бетіндегі халық санының артып келе жатқандығы айтылды. Ғалымдардың пайымынша, 21-ші 100 жылдықтың орта шенінде ғаламшардағы адам саны 10 миллиардтан асып түседі. Осы адамның әрқайсысын асырау үшін тағам өндірісін 60%-ке ұлғайту қажет. Бұл ретте Қазақстан әлем бойынша жеке өзін азық-түлікпен қамтамасыз етіп қана қоймай, ауыл шаруашылық өнімі экспортын ұлғайтуға қауқарлы елдердің бірі. Бұл ретте сөз жоқ. Жаңа технологиялардың маңызы орасан зор және біздің оны қалай өмірге ендіретініміздің әсері қомақты.